Алматының денсаулық сақтау саласында 30 мыңнан аса медицина қызметкері жұмыс істейді. Яғни елдегі әр 5-ші дәрігер мен 11-ші медбике алматылықтарды емдейді. Сондай қалада соңғы 4 жылда 15 емдеу мекеме салынып, 2012 жылдан шаһар тұрғындарын емдеуге жұмсалған қаржы 20%-ға, яғни 57 миллиард теңгеге артты. Бұл туралы Алматы қаласының әкімі медицина қызметкерлерінің кәсіби мерекесіне орай ұйымдастырылған салтанат шарада айтты. Әр дәрігердің кәсібіне адалдығына алғысын білдірген Ахметжан Есімов денсаулық сақтау ісіне қосқан үлесі үшін денсаулық сақтау ісінің үздігі төсбелгілерімен әр аталым бойынша алғыс хаттармен марапаттады. Көп көтерілді мейірбикелердің статусы, потому что халықаралық деңгейде көтеріп атыр қазір. Соған қарағанда өте қуаныштымыз. Осындай дәрежеге жетіп жатқанымызға біздің еңбегімізді елеп, ескеріп жатқандарына үкімет басына өте көп рахмет айтамыз. Ақырғы жылдары денсаулық саласына өте көп көңіл бөлініп келеді. Бұл мемлекет тарапынан өте көп көңіл бөлініп келеді. Мен ойлаймын, осы дүниежүзінде бар озық техникаларды осы біздің Қазақстанда, біздің республикада да, соның ішінде біздің осы клиникада барлығы бар. Жоғары деңгейде, дүниежүзілік деңгейде адамдарға денсаулығын сақтауына көмек көрсете алады.